Манчестер Сити Англия Лига кубогының чемпионы атанды. Бавария Асенсиоға қызығушылық танытуда. Еркебұлан Сейдахмет елге оралуы мүмкін. Осы және де өзге де қызықты жаңалықтар бүгінгі бейнероликте. Сәлем достар, сіздермен Жандос Абылайхан. Арнамызға жазылып, қоңырау түймешесін басуды ұмытпаңыздар. Ал біз бастаймыз. Марсело Реал басшылығына оны туриндік Ювентуске сатуды өтінуде. Итальяндық Tuttosport баспасының хабарлауынша 30 жастағы бразилиялық латераль Реал басшылығына клубтан кетіп, ескі сеньораның қатарына қосылғысы келетінін мәлімдеді. Ювентусте өз ретінше Марселоны алуға қарсы емес секілді. Туриндік клуб бразилиялық қорғаушы үшін 60 миллион евро төлеуге дайын. Жақын арада Роналду Марсело дуэті қайта бірігетін секілді. Манчестер Сити жанкүйерлерін кезекті триумфтарымен шын жүректен құттықтаймыз. 24 ақпан күні өткен Челсиге қарсы финалдық матчте негізгі уақытта да экстра таймде де есеп ашылмады. Матчтен кейінгі пенальти сериясының нәтижесімен Сити жеңімпаз атанды. Еске сала кетейік, Пеп Гвардиоланың басшылығымен Манчестер Сити Лига кубогын екінші рет қатарынан жеңіп отыр. Өткен жылғы финалдық матчте Арсенал 3-0 есебімен ойсырата ұтылған болатын. Лондондық Челси клубының қақпашысы Кепа Аризабалага Манчестер Ситиге қарсы финалдық матчте болған скандалды эпизодқа қатысты ойымен бөлісті. Еске сала кетейік, финалдық матчте экстра тайм аяқталар сәтте Маурисио Сарри Кепа жарақат алды деген оймен Вилле Кабальероны алаңға шығармақ болды. Алайда 24 жастағы испандық қақпашы алаңды босатпай қойды. Бұл жайында Кепа мен алаңды босатпаймын деп ерегескен емеспін, жай ғана барлығы жақсы әрі матчты жалғастыра алатынымды білдірмек болдым. Бұл анық түсініспестік жағдай болды. Мен ешқашан бапкердің шешімдеріне қарсы шыққан емеспін. Өз басым Сарриді әрқашан құрмет тұтатынмын деген екен испандық қақпашы. Бейнеролик 1xBet компаниясының қолдауымен түсірілген. Тек сол жерде жоғары коэффициенттер, оперативті қызмет және де жедел төлемдер. Спорттан хабарларыңыз болса және де аз емес ақшаны тез арада көтергілеріңіз келсе, дәл осы компания сіздерге арналған. 1xBet сілтемесі төменде. ProSport.kz баспасының хабарлауынша, Қазақстан ұлттық құрамасының шабуылшысы Еркебұлан Сейдахмет жақында алматылық Қайраттың сапын толықтыруы мүмкін. Әзірге Қайрат пен Уфа футболшының трансфері жайлы тіс жармай отыр, алайда ProSport.kz сайтына белгілі болғанда Еркебұлан Сейдахмет жақын арада Ресейден кетіп, Қазақстанға оралады. Қайрат жас футболшыны алдағы аптада ресми таныстырады деп күтілуде. Өткен жылдың қазан айында алматылық Қайрат Еркебұлан Сейдахметті $1 миллион сатып алды деген сыбыстар шыққан болатын. Испандық баспалардың хабарлауынша, Мюнхендік Бавария жақын арада Реалға Марко Асенсиоға қатысты ұсыныс тастауы мүмкін. Мюнхендіктер осы жазда 23 жастағы испандық ойыншы үшін 120 миллион евро төлеуге дайын. Осы маусымда Марко Испания чемпионатында алаңда 19 матч өткізіп, небәрі 1 голдың авторы атанды. Мадридтік Реалдың экс-бапкері Зинедин Зидан лондондық Челсиді баптаудан бас тартты. 46 жастағы бапкер Ювентусты немесе Манчестер Юнайтедті жаттықтырғысы келеді. Еске сала кетейік, Реалды жаттықтырған 2,5 жылда Зизу патшалық клубты 9 титулдың чемпионы қылған болатын. Өткен жазда Зизу тосынан қызметінен кететінін мәлімдеп, орнын босатқан болатын. Мадридтік Атлетиконың шабуылшысы Альваро Мората Вильяреал қақпасына соққан голын VAR төрешілеріне арнады. Тойлау мәнері өте әдепсіз мазақлы болғандықтан Ла Лига испандық ойыншыны бірнеше матчке дисквалификацияға жіберуі мүмкін. Еске сала кетейік, осыған дейін Моратаның Реал мен Ювентус қақпасына соққан голдарын VAR жүйесінен кейін төрешілер есептемеген болатын. Бейнероликке лайк басып, комментарияға пікірлеріңізбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Арнамыздың басқа желдегі парақшаларына жазылып, бізбен бірге болыңыздар. Келесіде кездескенше достар. Футбол бірінші орында.